Сәлем достар, сіздермен Айгерім. Бүгін біз сіздермен өте ерекше дәмді турецкий печенье нишасында пісіретін боламыз. Яғни қазақша аударғанда крахмал печеньесі. Бұл печеньенің дәмі шынымен де өте ерекше, әрі көп затты қажет етпейді. Небәрі 15 минутта дайын болады. Сондықтан видеомды соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көріңіздер. Әлі алда көптеген ерекше рецептермен бөлісетін боламын. Жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп кетуді де ұмытпаңыздар. Ол үшін бізге ұн, жұмсақ сары май, қант ұнтағы, жүгері крахмалы, ванилин, қосылтқыш және бір жұмыртқа қажет. Ең алдымен таза ыдысымызға сары майымызды саламыз, қант ұнтағын саламыз, жақсылап араластырамыз. Бір жұмыртқамызды саламыз. Ары қарай венчикті пайдаланамыз. Үстіне жүгері крахмалын 2-3-ке бөліп саламыз. Араластырамыз. Ең соңынан ұнымызға қосылтқышымызды, ванилинімізді салып, бір араластырып, массамыздың үстіне қосып отырып, қамыр илейміз. Барлығын осылай бірден қосып жіберсеңіздер де болады. Мінекей, қамырымыз дайын. Осындай жұмсақ қамыр шығуы қажет. Енді қамырымызды 2-ге бөлеміз. Кесуге ыңғайлы болу үшін біріншісін алып, осылай созамыз. Ұзынырақ етіп созып шығыңыздар. Қамырымызды 20 граммнан бөлеміз. Мен таразының көмегін пайдаланамын. Болмаса, осындай көлемді етіп, көз мөлшерлеріңізбен бөліңіздер. Енді барлық қамырларымызды қолымызбен осылай домалақтап, шәрік жасап шығатын боламыз. Мінекей, барлық қамырдан домалақ шәріктер жасап алдық. Енді осыларды пешіміздің табағына салып шығамыз. Астына пергамент қағазын төседім. Қамырларды бір-бірінен алшақ-алшақ етіп салыңыздар, піскен кезде бір-біріне жабысып қалмас үшін. Мінекей дайын. Енді осыны қызып тұрған пешімізде 180 градуста 15 минут пісіріп аламыз. Мінекей, печеньелеріміз пісті. Уақыт аз кезде пісіргенге таптырмас печенье. Дастарханға салсаңыздар да дастарханның сәнін келтіреді. Толық піскен, өте дәмді ас болсын.